жалғастырамыз алматы қар құрсауында қалды синоптиктердің мәліметінше ақ ұлпаның қалыңдығы 19 сантиметрге жеткен таңнан кептеліс болып көлік қозғасы қиындады коммуналдық қызмет қазір орталық көшілерді тазартып жатыр ал жаяу жүргіншілер жолы әлі қардан аршылмаған әкімдік өкілдері кеше түннен бері мыңнан аса жұмысшы 425 арнай арнайы техника жұмылдырылғанын айтады төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындарды көктайғақ кезінде сақ болуға шақырды